Конференцияның негізгі тақырыбы саяси қуғын-сүргін құрбандарын еске алу. Сонымен қатар солтүстік өңірдегі дәстүрлі дін өкілдерінің 1916-30 жылдардағы Ақмола облысындағы саяси босқындар тақырыптары қозғалды. 37-38 жылдары тек Қазақстанның өзінде 100 мыңнан астам адам отанын сатқандар деп айыпталып жазаланған. 25 мыңға жуық адам атылды. Халық қазір мынау әртүрлі осындай жаңағы бір даталарға арналған бір жиылыстарда жиналамыз да, бірақ бұл жаңа трагедияның масштабын, тереңдігін, салдарын түсініп жатқан әлінгі дейін бізде халқымыз жоқ. Оған біз әлі жеткізе алмай отырмыз. Бұл біздің үлкен парызымыз. Мен бірақ қана мысал келтіре сізге. Міржақып Дулаты Оян Қазақты жазған ұлттың ұраншысы болған сол кісінің қызы 2013 жылы қайтыс болды. Міне ол кісі, осы кісілер қаншама қуғын сүргін көрді. Ешқандай өтемақы, ешқандай бір жаңағы бір компенсациялар рухани, моральдық, материалдық болған жоқ. Мінекі көз алдымызда өтіп кетті. Мінекі бұл бізді, ал енді дәл осындай нәрселер болатын болса айтайық. Балтық елдерінде, Украинада болса осындай мәселелердің бәрі қамтылды. Когда я увидела стену памяти в 2003 году Петропавловский, там Петропавлдағы саяси қуғын-сүргін құрбандарын еске алу тақтасында өзімнің атам Серғазы Ахметовтың аты жөні көрсетілген. Бұдан бөлек ол кісінің үш бауыры болған. Солардың бірі Байғазы, Алашорданың мүшесі болған азамат. Сол ішінде тұтқынға алынған. Ал оның аты жөні еске алу тақтасында жазылмағанын байқап, зерттеп жаздырдық. Келер ұрпақ қазақ халқының қандай қиындықты бастан кешіргенін білуі керек. Конференцияға республикадағы ғылыми қызметкерлер, жоғары мектеп оқытушылары, докторанттар мен магистранттар, мұражай және кітапхана қызметкерлері қатысты. Жансұлу Жиенқұл, Медет Қайыркенов, Жамбыл Балтаев, Көкше ақпарат.